Елбасының цифрлық дәуірде технологияларды дамытуға басымдық беруі оң шешім дейді. Экономика ғылымдарының докторы профессор Бауыржан Толысбаев. Сарапшының айтуынша мемлекеттік басқару, экономика, агроөнеркәсіп, әлеуметтік салаларға сандық технологияның енгізілуі ел өркендеуінің кепілі. Әрі дамыған 30 елдің қатарына жетелейтін бастық адам. Елбасы халыққа жасаған жолдауында үлкен бір басты ерекшеліктері бар. Ақпараттық және цифрлық технологиялардың негізінде өндірістің мүлдем жаңа технологиялық негізде дамуы. Бұл дегеніміз қалай? Яғни бүгінгі атқарылып атқан өндірістік үдерістердің мүлдем жаңа жолға қойылуы. Енді мүлдем жаңа деңгейдегі, жаңа форматтағы жұмыскерлерді даярлауымыз керек.